Қартын сыйлаған елдің қазынасы мол, сондықтан Алматыда қарттар күні бір ай бойы аталып өтіледі. Мереке аясында түрлі шығармашылық байқаулар, шеберлік сабақтар ұйымдастырылмақ. Мәселен, бүгін Скандинавиялық серуен фестивалі өтті. Спорттың бұл түрі жас талғамайды, екі таяқшаға аздап сүйеніп, денені тік ұстап жүру керек. Мамандардың айтуынша, скандинавиялық жүріс жүрекке омыртқаға пайдалы. Соңғы уақытта осы спорт түрімен 500-ге жуық қарт әуестене бастаған. Қолына қылғалам алып, сурет салып жүрген қарияларда көп. Тіпті кейбірінің туындылары Алматы мұражайындағы көрмеге қойылыпты. Бүгінде мегаполисте 15-тен аса белсенді ұзақ өмір сүру орталығы бар. Оларға 7000-нан аса қарт тіркелген. Менің сүгірес алып жүрген мен бір жарым жылдай болды ғой енді. Зейнеткерлерге осында қуаныш әкеліп, өз дәрежесілерін көрсетіп, халыққа білдіріп, танытқанына рахмет.